2023 жылдан бастап әрбір Қазақстан азаматы өзінің атына микрокредит болмаса басқа да несиелер алуға 6 ай көлемінде отказ бере алады. Блокқа қою секілді оны біз egov.kz сайтынан жасасақ болады. Біз қазір оны көрсетеміз. Любой интернет браузерге egov.kz деп жазасыз. Сізде дәл осындай страница ашылады. Біз қай жерден жасаймыз оны? Таможня и налоги, кеден және салық деп тұрады қазақ тілінде. Басасыздар әрине. Кеден және салық, таможня и налогиді басқан кезде сізде дәл осындай 3 сала бойынша қызмет түрлері тұрады. Экономика и финансы басасыз. Міне сізде бірден шығып тұр. Добровольный отказ, яғни сіз электронды цифрлы қолтаңбаңыздың көмегіменен сіз өзіңіздің атыңызға 6 ай уақытта несие және микрокредит рәсімдеуден бас тарта аласыз. Және 6 ай сайын обновить етіп отырсаңыз болады. Бұл қызметті міндетті түрде онлайн жасайсыз. Міне бұған сізге электронды цифрлы қолтаңба керек. Аутпен кіресіз, эрса менен подписать етесіз.